Кедей адамдармен жүрме. Мысалы үшін, 3 миллионермен, 4 миллионермен жүрсең, сен 5 миллионер боласың. Тағы бір сәт жол болғыш адаммен жүрсең, бір 5 адаммен, 6-шы сен жол болғыш адам боласың дейді. Енді сүннет не дейді? Хадис не дейді? Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның несі бар, дұғасы бар. Ей Алла, міскіндерге жүрегімді аш дейді. Мұсылман сипаттаған кезде олар аш адамдарды тамақтандыруға тырысады дейді. Көзі халықтың бар ғой, 90% өзі көбісі мұқтаж. Елдің өзі көбісі кедей негізі. Сонда да кедейден безген кезде халқыңнан, елден безіп кет деген сөз бе сонда? Бұл не, не ақыл, бұл не көуіштік? Бұл оттаған нәрсе бар. Жалпы ондай нәрсеге келгенде бұл біздің бүкіл ұлттық ұстанымымызға қайшы нәрсе бұл. Болмайды бұл. Туыстан без деген сөз. Туысыңның